Бәріңе сәлем, бүгін біз пеште форель стейктерін пісіреміз. Бұл қызылбақтың бір түрі. Форель нәзік дәмге ие және тез дайындалады. Бірақ шырынды, қызғылт және дәмді болып шығады. Кез келген мейрамханада тапсырыс беруге болады. Алайда бүгінде бұл балықтың дәмін көру үшін мейрамханаға барудың қажеті жоқ. Форельді үйде пісіру қиын емес. Бұл ресеп өте қарапайым, ол үшін ең аз ингредиенттер қажет. Форель стейктері 1,5 кг, жарты лимон, 1,5 шай қасық тұз, ұнтақталған қара бұрыш дәміне қарай. Егер сізде тұтас балық болса, оны стейкке кесіңіз, қалыңдығы мен кескенімен бірдей болсын. Осылай лимонды бір дысқа абайлап сығамыз, және дәміне қарай тұз бұрыш саламыз, барлығын мұқият араластырамыз. Пеште пісірумен қатар форель стейктерін грильде пісіруге, табада қуыруға, шөп соусында қайнатуға немесе нәзік дәм үшін буға пісіруге болады. Дайын қоспаны стейктерге қоямыз және жақсылап араластырамыз. Жақсылап маринатталу үшін қақпағын жауып 1 сағатқа қалдырамыз. 1 сағат өтті, біздің стейктеріміз дайын. Енді противинге стейктерді әдемілеп қойып шығамыз. Осы уақытта пешті қыздырып қоямыз. Тағамдарыңыздың дәмін байыту үшін әртүрлі пісіру әдістерімен немесе дәмдеуіштермен тәжірибе жасаңыз. Осылай фольгімен барлық шеттерін жауып шығамыз және пешке саламыз. Стейкті пісіргеннен кейін қосымша дәм үшін оны өз шырындармен бетіне құюды ұмытпаңыз. Пісіру температурасы 180 градус, жалпы пісіру уақыты 40 минут. Ал 30 минуттан кейін стейктерді шығарып, фольганы аламыз. Стейктерді пеште фольгасыз 10 минутқа пісіру арқылы біз олардың үстіне тартынды алтын түс бере аламыз. Менімен бірге болғаныңыз үшін рахмет. Форель стейктері сізге ұнады деп үміттенемін. Өз ойларыңызбен комментарияда бөлісе отырыңыз. Барлықтарыңызға ас болсын және жаңа видеоларда кездескенше сау болыңыздар.